отан қорғаушылар, сіздерді 7 мамыр отан қорғаушылар күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Еліміздің өркендеу жолында атқарып жатқан ізгі қызметтеріңізге табыс, денсаулық, мол бақыт және бейбіт ғұмыр тілейміз. Уважаемые жители села Алимбет, сегодня мы отмечаем один из самых важных праздников для казахстанских граждан и для нашей страны, защитника Отечества. Сегодня мы чествуем и поздравляем тех, кто стоит на страже мира и покоя, тех, кто защищает национальные интересы нашей страны. Я хочу от всего сердца поздравить всех мужчин нашего села с этим праздником, потому что любой казахстанец, находится ли он на боевом посту или занимается мирным делом, прежде всего защитник своей родины. Ведь защита своего дома, своей семьи, своей отчизны – это первейший долг, выполнение которого для каждого – дело чести. И каждый своим трудом вносит вклад в приумножение богатства и славы нашей страны. Именно поэтому в Казахстане 7 мая стал праздником, днем всех сильных, мужественных, твердых духом людей. Слова особой признательности хотелось бы выразить военнослужащим, а также сотрудникам силовых структур села Алимбет, которые в мирное время заботятся о соблюдении закона и порядка в нашем селе. Пусть этот праздник придаст всем мужчинам крепости, сил и достоинства, благородства и мужества, терпения и успехов в совместном труде во благо Казахстана. С праздником! Армысыздар шекарашы бұзылар! Соғыслым сағат бұзар! Қазақстан Республикасы мемлекеттік әнұраны айтылсын! Алтын күн аспаны, алтын дән даласы, ерліктің дастаны, еліме қарашы. Ежелден ертеген антымыз шықты ғой, намысын бермеген қазағым мықты ғой. Менің елім, гүлім болып, егілімін, жырым болып, өрлемін елім, туған жерім менің, Қазақстаным. Жерлерім ел үшін белін бекем буған, ақ білек күшімен, ақ найза ұшымен қорғаған бабамның үлгі алып ісінен. Алға, алға, алға қазақ жігіттері, сенім артқан жансың халық үміттері. Көк аспанда желбіресін көк байрағын, жаса мәңгі қазағымның жігіттері. Жігіттер, жігіттер, биікке өрлеңдер, ел үшін, жер үшін намысты термеңдер. Нардың күші дарып, жүректі дүрсіл қағып, жетіңдер жеңіске, шаршып топты жарып. Алға, алға, алға қазақ жігіттері, сенім артқан жансың халық үміттері. Көк аспанда желбіресін көк байрағын, жаса мәңгі қазағымның жігіттері.